Балалар ауылында бірінші маусым балаларды қорғау күні осылай шат-шадыман басталды. Олдар мен қыздар Шымкент Семен акционерлік қоғамының директорымен бірге би биледі. Кәсіпорын жетекшісі үшін бұл мереке өте маңызды. Для меня лично начну от меня. Жеке өз басым үшін бала қуанышы өте құнды. Себебі өзім осында жұмыс жасаймын. Ал отбасым алыста, Польшада қалды. Балалар мен отбасы арасында қарым-қатынастар мен үшін өте ыстық, жақын. Сол жылулықты үнемі қажет етіп тұрамын. Балаларды қорғау күні құтты болсын. Отбасы типтес балалар ауылында 60 бала бар. Балаларға отбасы жылуын сездіретін жағдай жасаған тәрбиешілерге әр бала қымбат. Олар балалар ауылында тәрбиеленетін балалар отбасын тауып, орталық жабылғанын армандайды. Әлемде жетім бала болмас екен деп тілейді. Балалар ауылына үнемі жәрдем беріп, қолдау көрсететін жанашыр, жомарт жандарға дән риза. Бірінші маусым балаларды қорғау күні, бұл мереке кеңінен аталып өтіледі. Біздің осы үйімізде жылда аталып өтілетін ең үлкен мерекелердің шара мереке осы бірінші маусым. Біздің балдарымыз қазір жанұялық тәрбиеде тәрбиеленіп жатыр. Біз осы балдармен осы жердегі мерекелерді, басқа да жағдайлардың бәрін осы біздің достарымызбен қарсы аламыз. Ол АО «Шымкент Цемент». Ол биыл Збивнев Шишка ағамыз келіп, өшірді балдармен атап өтіп атыр. Бұған дейін Габриэль Мұрза, одан кейін Атила Илдыз ағаларымыз сол АО «Шымкент Цементін» басшылар болып, өшірде жұмыс атқарған азаматтар осы біздің балдармен достасып, өшірде және қасынан табылар балдардың. Шымкент Цемент компаниясы осы ауылдың балаларымен 10 жылдан бері дос болып араласып келеді. Тек достасып қоймай үнемі көмектеседі. Балалар мерекесінен басқа уақытта да келіп тұрады. Ауыл түлектеріне кәсіптік бағдар беру үшін кәсіп орынға шақырып, тәжірибе сабақтарын өтеді. Біздің ұжым әлеуметтік көмекке ерекше көңіл бөледі. Бұл салтымыздан қай елде болсақ та жаңылмаймыз. Мысалы, Украинада, Ресейде жұмыс істеген кезімізде де балалар үйі біз үшін маңызды орында болатын. Қазақстанда да солай. Балаларға қолдау білдіруге үнемі дайынбыз. Соңғы 3 жылда Шымкент Цемент компаниясы қайырымдылық демеушілікке 30 миллион теңге бөліпті. Қаржылай көмектің басым бөлігі Төлебе ауданына берілген. Бұл да бекер емес, өйткені осы ауданда кәсіпорынның карьері Қазығұрт кен орны бар. Мұнда игеру жұмысы 1958 жылдан бастап, содан бері жалғасып келеді. Шымкент Цемент акционерлік қоғамы әлеуметтік жауапкершілігі жоғары кәсіпорын. Міне, сондықтан да жергілікті жұртшылыққа жәрдем етуге тырысады. Ал балаларға көмектік ақша беруден тұрмайды. Балаларға көбіне көп оларға қажет қамқорлық пен мейірім қажет. Компания мұны білет және әрдайым соған ұмтылады. Ақмарал Айтбаева, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.